Шымкентте 7-ші сынып оқушысы жедел жүрек өкпе жетіспеушілігі диагнозынан көз жұмды. Марқұм Шымкент қаласының білім басқармасына қарасты дарынды балаларға арналған номері 1-ші мамандандырылған IT-лицей интернатының оқушысы. Ағымдағы айдың 19 күні 12 жастағы жасөспірімнің жағдайы күрт нашарлауына байланысты жедел түрде ауруханаға жеткізілген. Арада бір күн өтпей, яғни баланың сол түні кешке көз жұмғандығы белгілі болды. Дәл осы спортсалда дене тәрбиесі сабағында жаттығу жасап, секіріп алаңсыз ойнап жүрген 7-ші сынып оқушысы жағдайының болмай тұрғанын айтып мұғаліміне келген. Дене шынықтыру сабағының мұғалімі 12 жастағы оқушысының халі нашарлағанын көріп, тез арада мектеп дәрігерінің көмегіне жүгінгенін айтады. Сөйтіп разминка істеп болғаннан кейін, жаңағы біткеннен кейін жаңағы бала келіп, Елнұр бала келіп, маған жаңағы ағай жүрегім айнып жатыр, жаңағы колонкаға барып келсем бола ма деді. Болады дедім. Бала шықты, артынша 2 минут болған жоқ, бала жаман болып жатыр деп, сонымен жүгіріп бәріміз медсестрамыз шақырып, врачымызды скорый шақырып, ата-анасын шақырып, сөйтіп мәлім бердік. Бала жүгіріп ойнап жүрген бала негізі. Мектеп директоры қаза болған баланың білім ортасына биыл арнайы іріктеумен қабылданғанын айтады. Әрі сабақ үлгерімі мен тәртібі де жақсы болған көрінеді. Шымкент қаласындағы Шығыс мөлтек ауданында тұрады бала. Биыл біздің мектепке конкурстық негізде іріктеуден өтіп, осы қыркүйек айынан бері оқып жүрген. Бұл кезге дейін ешқандай денсаулығында ондай бір ерекше байқалмаған ондай белгілер. Көпшілік арасында қайтыс болған жасөспірімнің өліміне екпенің әсері бар деген ақпарат тарап үлгеріпті. Дегенмен баланың анасы вакцина алудан ресми түрде бас тартқан екен. Дәрігерлердің алдын ала болжамы бойынша бала жүрек ауруынан көз жұмуы мүмкін. Бірақ ол осы уақытқа дейін денсаулығына байланысты ешқандай есепте тұрмаған көрінеді. Балада қайтыс болғандағы болжамды диагнозы жіті жүрек жетіспеушілігі, өкпенің және мидың ісінуі, сондай ақ жүрек тамырларының кеңеюі. Бала ешқандай аурумен есепте тұрмаған, д-учетта тұрмаған, баланың қосалқы аурулар болмаған. Мектеп оқушысы нақты неден көз жұмғандығы әзірге белгісіз. Мамандар оның себебі арнайы сот сараптамасынан кейін ғана белгілі болады дейді. Аида Қарсыбайқызы, Давран Авдеев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.